Жахандық жарыстан жеткені жайсы жаңалық. Жазғы олимпиада ойындары өтіп жатқан Рио-де-Жанейрода. Журналистер мінген автобусқа шабуыл жасалды. Салдарынан Беларусь тілшісі мен Түркиядан келген ерікті жеңіл жарақат алған. Басында көлікке оқ атылды деп хабарланған болатын. Куәгерлер оқыста-ұста өзінше жорып, оқ атылғанға ұсайып десті. Алайда халықаралық олимпиада комитеті бұл мәліметті жоққа шығарды. Жергілікті полицияның мәлімдеуінше автобусқа тас лақтырылып, екі терезесі сынған. Қауіпсіздік органдары осы шабуылға қатысты тергеуді бастады. Қираған автобус арнайы сараптамаға жіберілді. Өте қорқынышты, үрейім ұшып кетті. Енді жұмыс істеуге дәтім бармай тұр. Үйге қайтып, содан сыртқа аттап басқым жоқ. Тірі қалғанымызға шүкір. Мен қару жарақты жақсы айыра білетін арнаулы маман емеспін, бірақ оқ даусын естігендей болдым. Менің білуімше, үлкен мылтықтан емес, шағын калибрлы қарудан атылғанға ұқсайды.